Халықтық IPO. Бұл ұғым әзірге қарапайым қазақстандықтарға түсініксіз екені рас. Дегенмен бұл ұлттық компаниялардың акцияларын қазақстандықтар үшін қол жетімдету. Бағдарлама президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен былтыр ақпан айында алғаш қолға алынған болатын. Мақсаты ұлттық компаниялардың құнды қағаздарына ие болу арқылы халықты қор нарығына қатыстыру. Бүгін 5-ші Астана экономикалық форум аясында халықтық IPO әлемі атты сессия ұйымдастырылды. Бағдарламаны іске асырып жатқан Самұрық Қазына ұлттық қоры басқарма төрағасының орынбасары Қуандық Бүршінбаев бірінші кезеңде тұрақты компаниялардың акцияларын іріктеп, алдағы 3-4 жылда 10 компанияны IPO-ға шығару жоспарын отырғанын айтты. Олар Кегок, Қазтрансойл, Қазтрансгаз секілді ұлттық компаниялар. Жылға қарай шикізатты компаниялардың акцияларын орналастыру шаралар қаралады. Бұл тұрғыдағы қадамдарға байыппен қарау керек. Себебі шикізатты компаниялар стратегиялық негізгі актив саналады. Бұлар мұнай, уран өндіру, шикізат ресурстарын сатумен айналысатын компаниялар. Сондықтан олардың IPO-ларына біз тыңғылықты қарайтын боламыз. Бұл мәселелер үкіметпен әлі де біраз зерделеніп талқыланады. Яғни осы компаниялардың пакетін шығарудың стратегиялық мән-маңызы бар ма деген сауал төңірегінде тиісті талқылаулар жүреді.